өте бір жүйрік журналист еді. Ол сонысымен де ерекшеленді. Ем ойдың үстінде жүретін. Қазақ радиосында саңқылдап дауысы естіліп тұрады деген. Ассалаумы алейкум, қымбатты көрермендер. Пойыз Түркістаннан шығысымен ақ жүрегім алабұртып орнымда отыра алмадым. Көңілім құрғыр аласұрып тағы да сен іздейді Абдулла. Өзіңмен бірге болған сәттерім тоқтаусыз көз алдымнан өтіп жатты, өтіп жатты. Алтыным сені әлі де қимай жүрмін-ау. Себезгі нұрға шомылып жатқан қырмын-ау. Арылтып жатыр алтайғы қысқы қар мұңнан. Сонда да болса ерімей жатыр бір қырау. Қазақ телевизия саласында өзіндік болмысымен, сөз саптау ерекшелігімен есте қалған танымал тележурналист Абдулла Алтай Сүлейменнің кіндік қан тамған туған жері Қызылорда облысы Жаңақорған ауданына қарасты Талап, қазіргі Манап ауылы. Абдулланың азан шақырып қойған аты Әбділда болатын. Біздің балалық шағымыз міне осы жерде өтті. Мынау Қызыл Сеңгір деп аталатын. Мінекей осы жерге дейін қозылар жайып келетінбіз. Абдулла екеуміз, біз ауайды айтымыз, малды осы жерден қарсы алатынбыз. Осы қызға жайып етекке қарай, мал ауылға қарай құлайды кешке таман. Осы жерге келіп жау қазын қазатынбыз. Осы жерге келіп асық ойнайтынбыз. Осы жерде мінекей асыр салып ойнап өскен туған жердің, туымызды тіккен туған жеріміз мінекей осы. Сол асыққа құмар болатынбыз. Сол астан кейін мен көбінесе ұтыламын. Ұтып әкеледі. Сол кезде мысалы бір ойымда қалғаны, бүгінгідей көз алдында көршіміз біздің Баққожа деген үлкен кісі болатын, Қожа кісі. Соның немересі Батыр деген класстасы екеуі, екінші класс оқиды. Сол Батыр деген баланы бар асығын ұтып апты. Мен сабақтан келсем жүгіріп алдынан шықты, қуанып жүзі бабыл жанып тұр. Тұрар бергеш, ай не болды? Мен Батырды қақтап алдым дейді. Сөйтсем қақтап алдым деген бар асығын ұтып алдым деген екен. Қақтап алдым, мені сүйретіп үйге кіргізді. Өзі қуанып жүр, мен де қуанып жатырмын. Ана бір әдемі асықтар, дереу сол асықтар деді мен санай бастадым. Екеулеп жұптап санадым мен. Жұптап санап шықсам 48 болды. Екеуміз де соған қуанып, бізге ол тайдан да бір түйеден де кейін болған жоқ. Сол Абдулланың сол бір ұтысы, жеңісі содан басталды ма деп өзігінде ойлаймын да. Барлық жеңістерінің бастауы сол болды ма деймін. Бірақ қандай сәйкестік екенін білмеймін. Сол асығы 48 өсігінде ойлаймын. Сол 48 асық әлі ойымда, 24 бар. Сол дәл 48 жасында Құдайдың құдіретіменен дүниеден озды. Абдулланың енді мен туған кезден бастап білем. Біз барлығымыз бір үйде 20 шақты жан тұрғанбыз. Мінезі өте салмақты болды. Сосын жаңағы бір нәрсеге жұмсасаң тіл алғыш болатын. Үлкейгенде де сондай салмақты болды. Кішкентай кезінде тракторшы болуды армандайды екен ғой. Тракторды көреді ғой, мал ауылға шөп әкеледі, жем әкеледі. Сол кезде дырын-дырын-дырын-дырын деп трактор ойнап, өз алдына отырып ойнай беретін бір, соған қызығамыз. Абдулла балалық шағы өткен арманын аттандырған, өзінің туған жерін ерекше жақсы көретін. Туған жеріне табаны тие қалса, замандастарының басын қосып бірден тауға аттанатын. Бәрімізде өмір жолын бастап едік. Армандастар қайда, абзал достар қайда, замандастар қарлығаштар қайда екен. Сары гүлдер жол жиегін алып жатты сарғайған. Сағыныш көл бітпейтін, таусылмайтын сияқты. Сенің сөзің еміс-еміс естіледі шалғайдан. Сары гүл мен сағыныштың самал ескен сияқты. Сары гүлдер, сары гүлдер, мен жайында айта бар. Сағым елес сағыныштың айдынында адасқан. Сары гүлдер біткен кезде менің жаным жайта бар. Сарығымда сағынысқан, жұптар көрсе жарасқан. Абдулла екеуміз бір көшеде тұрдық. Жиі араласып, жиі сырласып, әңгімелесіп жүретінбіз. Өзі мінезі ауыр, тұйық жігіт болатын. Абдулладан ондайды көп байқамаған едім. Бір күндері оңашада ержан мынаны қарашы деп қолыма бір дәптер ұстады. Қарасам, үлкен қалың дәптердің ішінің бәрінде Абдулланың өлеңдері. Сонда үндемей, бізге білдірмей өзін жазып жүретін өнерде бар екен.
Міне өзімнің алға қойған мақсатына адал қарайтын жігіттің бірі деп есептеймін. Абдолла бала кезінен Абайдың әлеміне ерекше көңіл бөліп өсті. Кейінде танымалы журналист болып жүргенде қандай хабар жасаса да Абайдың өлеңдерін, қара сөздерін қолданатын. Достарымен басы қосылғанда Абайдың өлеңдерін оқып, Абайдың әндерін айтушы еді. Абдолла 1963-1973 жылдары Талап ауылындағы нөмірі 54-ші Жүсіп Қыдыров атындағы қазақ орта мектебінде білім алды. Қазір бұл мектепте Абдолла Алти Сүлеймен атында кабинет бар, және Тағылым атты әдебиет үйірмесі жұмыс істейді. Мынау менің мектебім, жүрген жерім, еш алаңсыз достармен күлген жерім. Анау жерде отырған қалам ұстап, ұстазымнан көп нәрсе ұққан кезім. Мен Абдоллаға баяғыда, сен айналайын, абай жолын оқымайтын болсам, сендерге мен аттестат бермеймін деп оқытқанмын сендерге. Тәттігіл білесіндер. Мұна қалидалар соны, ой, оқып орын басар бәрік. Сөйтіп, ал енді соның пайдасы. Сендер қазір бұлай қазақтың кәдімгі, ұлт жанды азаматтар болып өстіңдер. 7-ші сыныптың оқушысы Абдулланың алғашқы «Аңшының әңгімесі» атты мақаласы сол кездегі «Қазақстан пионері» газетінде жарық көрді. Құлашын кенге жайған мектеп өмірде бүгінгі оқушының жан-жақты дамуы да, олардың өндіріспен байланысы да ұстаз әңгімесіне жүйе болып тартылды. Зинабдин ағайдан берде қаншама ұстаздың алдынан өттік. Олар білгенін айтады, көргенін үйретеді. Абдолланың ағай деген есімге еге болғаныма мен өте ризамын. Бұлай ұстаз есебінде ұстаздың бақытын көрген, сондай ұстаздардың бір ретінде өзімді сол бір бақытты, осындай бір шәкірттеріне еңбегім сіңген деген сияқты ойменен сөйтіп жүремін айналайындар. Мектепті бітірген соң замандас достардың әр қайсысы арман қуып әр жаққа кетті. Абдолла сол жылы оқуға түсе алмады. Ол ауылда қалып трактор айдады. Жер жыртып егістікте еңбек етті. 2 жылдан соң ғана қазгудың дайындық бөліміне оқуға түсті. Абдолла мен 76 жылы аудиторияда таныстық. Содан өмірінің соңғы сәтіне дейін бірге болдық. Жалпы біздің сол әдемі уақытымызда Абдолла өзінің сәулесін тауып алды. Ол 2-ші курста жүрген кезде танысқан. Содан 2-ші курстың күзінде араластық. Жақсы араластық, айналасында жақсы қыздар болды. Бірге жүрдік, бірге тұрдық деген сияқты әдемі ғажап сәттер. Қазгу, мен сені қимаймын расымен. Өзіңе, өлеңге сол кезден ғашық ем, тасып ем. Тағдырым табылып өзіңнен, өзіңе жетуге мен сонша асық ем. Жасын түткенің бәрі көктемді де гүлдейді ғой. Мынау адамның гүлдеуі менің ойымша күзде басталады ма деп ойлаймын. Өйткені бір шуақтың жанға өтетін мезгілі ғой күз. Екеуміз танысқан мезгіл күз болатын, сондықтан да күз мезгілін ерекше жақсы көремін. Жатақанада жатқан кезімізде немере ағайым келіп
біздерді киноға шақырып, бәріміз сыртқа шыққанбыз. Ең соңынан шығып едім. Есіктің алдында қоңқақ мұрынды бір қара жігіт тұр екен. Жүгіріп шыққан бетінде мен оған қарадым, ол маған қарап қалды. Сонымен жүгіріп кетіп қалдым. Жүрегім дір ете түсті. Бірақ енді танымайтын болсам тоқталған жоқпын. Кешкісін келсек, есіктің алдында бір топ қыз жігіт үшінші артық деген ойын ойнап жүр екен. Бәріміз тұра қалып ойын ойнадық. Сол кезде байқасам, бағанағы жігіт мен көрші бөлмеде жататын Күлпара деген қыз екеуі бір-бірінен айырылмай айланып-айланып жүгіріп келеді де, бірінің алдына бір тұрады. Енді біздің бәріміздің де назарымыз соларға түсті. Әл-Фарабидің бойындағы бір құбырдан су алатынбыз. Қалдыбай аға мен Күлпара алдыда кетіп бара жатыр, ал біз артта қалдық. Бір кезде жаңағы жігіт айтты, есіміңіз кім деп маған. Сосын мен қуланып, Сағым дедім. Сағым ба, кәдімгі Сағым ба деп сұрады. Иә, кәдімгі Сағым. Ол үндемей қалды. Сосын кейін барып, менің есімім Абдулла, Қызылорда облысынанмын. Журфакта екінші курсты оқимын деді. Бірін-бірі үнсіз ұғынысқан екі жастың арасындағы сезім оты күннен күнге лапылдады. Өзінің жан жүрегіндегі ойды дәп басып, дәл табатын осы жігітке Сәуле бірден сене алмай жүрді. Тіпті оның «Мен саған хат жазып тұрамын, сен оны бас поштаға барып ал» деген не де сенің кіремеді. Бірақ поштаға барса одан хат келген екен. Сәуленің сол кездегі қуанышында шек болмады. Сосын хатты дәл сол жерде аша алмадым. Жүрегім дауаламады. Есіктің алдына шықтық. Сквер бар болатын, сол жерде отырып ашқанға деген қолым дірілдеп сыртына өлең жолдарын жазып қойыпты. Есіктен сәлем. Сәлем бердім, аса құрметтім. Қал жағдайың, көңіл күйің, денсаулығың жақсы ма, Сәулеш? Сәулеш, мен жайлы ойландың ба? Әйтеуір сен менің есімнен шықпай-ақ қойдым. Мына өлең саған арналады. Сәулем, сенсің бойымдағы сағынышым. Ақ жүрекке өмірлік табыну үшін, өзің болшы өмірде табынатын қалсы екен сыйластық сағыныш үн. Хат арқылы сүйіп құшағына қысушы Абдулла. Содан кейін келді, ауылға келді каникулда, үйленетін жылы. Сосын айтты, әй, қызың бар ма деп сұрадым, бар деді. Үйленесің ба десем, соны айтайын деп келдім сізге. Аты кім десем, Ақсәуле деді. Үйленесіңдер ме? Онда несін жасырасың? Жасырмай айт, үйленетін болсаң, құда түсет, басқа болады деп. Сол бір сырласып кеткен, сөйтіп барып болар, үйленді. Абдулла Алтай Сүлеймен 1982-1991 жылдары Қазақ радиосында қоғамдық саяси хабарлар бас редакциясында редактор, аға редактор, осы редакцияның меңгерушісі қызметтерін атқарды. Алда күнді түнге, түнді таңға жалғайтын мазасыз маусым күтіп тұр. Сол маусымның берекесі мол болса, ойдағы мақсаттың орындалғаны, ел ағасының бүгінгі шапқылаған бейнет, біздің ертеңіміз, бала несіміз, ел қуаты, тыныштық тірек екендігін түсіну қиын емес. Ол тілінің уыты бар, сөзінің мағынасы бар, көтеретін проблемалары бар. Сол проблеманы шешуді өзін аянбай еңбек ететін өте бір сауатты, қаламы ұшқыр сонда журналист еді. Бостандық бастауы 90 деген рубрика ашты. Сөйтіп сол 90 көтерілісіне өзінің қал қадірінше жаңағы баға бермеген менен халықтың қалай қатысқан, жастардың не істегенін, оның артындағы тарихқа қалатын жағдайларын барлығын ашып айтып жүрген кездері көп болды.
халық депутатқа үміткер емес, сол үміткердің адам ретіндегі бейнесін, адам ретіндегі қалпын тану керек қой, білу керек қой. Негізгі қай хабарын қарасаңыз да бұның, халықтың мұқтажына көп көңіл бөлетін. Сол халықтың мұқтажын мына жоғарғы жаққа жеткізуге тырысатын. Радио тыңдаушылардың сана сезімін оятуға тырысатын. Ол 1991 жылдан бастап Қазақ теледидарында үздіксіз 11 жыл жұмыс істеді. Алғашында Шарайна бағдарламасында саяси шолушы, кейін қоғамдық саяси бағдарламалар бөлімінің меңгерушісі болды. Ассалому алейкум, қымбатты көрермендер. Келіңіздер, хабарласыңыздар, сырласайық. Көңілдің кірі айтса кетеді, бұлақтың көзі ашса кетеді деген. Абдолла өзінің мықты қаламгер ретінде, тележурналист ретінде сомдай білді. Абдолла қазақтың жанына бататын, жүрегін ауыртатын қаншама хабарлар жасады. Қазақтың өлгенін жоқтады, тірілткісі келді. Сосын жоғалып жатқан нәрселерді соған тосқауыл қойғысы келді. Ассаламу алейкум, қымбатты ағайын. Ауыл хабарының бүгінгі саны республикамызда қарқынмен жүргізіліп жатқан көктемгі дала жұмыстарының бүгінгі тыныс тіршілігіне арналмақшы. Тілі мықты. Теле радио журналистер көбіне жазуғанша емес те, Абдолла жазуға бар. Жазатын нәрсесін бәрін, ойын бәрін қағазға түсіреді, мөлдіреді, түсіреді, жан шақып түсіреді. Көңіл ала жер дүние аппақ. Өтежан ақынды кездестірген сайын кеше мен келешек арасында көпір үстінде тұрғандай күй кешетінім бар. Кешегім ақынның сүйікті оқушысы болған күндерім еді. Мектеп, университет қабырғасында жүрген оқуға құштар шақтарым еді. Шіркін, осындай адамдардың да арманы бар ма екен деген көңілі өлеңге құштар күндерім. Абдолла Сүлейменов телевизия саласында ауқымды еңбек етті. Аманат сағаты парламенттік тобының жетекшісі, қоғамдық экономикалық редакция бас редакторының орынбасары, Алатау телеарнасының директор қызметтерінде болды. Басшы ретінде қасиеті көп сөйлемейтін, үндемей отырып, барлық істі тындыратын. Кейбіреулер болады, мысалы, айқайлап жүріп, жүгіріп жүріп, өзінің еңбек етіп жүрген, қызмет етіп жүрген жұрттың бәріне жариялап көрсетіп жүреді ғой. Бүгін біздің екінші 93 хабарына келіп түскен хабардың барысы осындай. Алда тағы да кездескенше сау болып тұрыңыздар. Ол өзінің сүйікті мамандығының ыстығына күйді, суығына тоңды. Бірақ бірде бір рет сол жұмыстан қол үзген жоқ. Олар айлықсыз, ақшасыз жұмыс істеді. Осындай жан қиярлық еңбектің арқасында Қазақ телевизиясының қара шаңырағы деп саналатын Қазақстан телеарнасы жұмысын жалғастырып жатты. 90 жылдар ең қиын кезеңде елдің бәрінің еңсесі түскен кезде Қазақ телевизиясы керісінше жылт еткен жақсылықты көрсеткісі келді, жылт еткен жаңалықты, жылт еткен жақсы жаңалық, себебі елдің еңсесін көтеру үшін. Біз қалай тез таныссақ, солай тез айырылыстық. Өзі аяқ астынан ауырды, қан қысымы көтеріліп кете беретін. Тіпті ондай басқа жағдай болады деп ешқашан ойлаған жоқпыз. Ол да ойлаған жоқ, мен де ойлаған жоқпын. Қорытында диагноз қойылғаннан кейін өзім есім таппай бір сондай бір қиын жағдайда қалдым. Айтып келмеген ауру алпамсадай азаматты алып ұрды. Абдолла қанша қиналса да, ертеңгі күніне, сол күнді жарқын ететін ақ сәулесіне үмітпен қарады. Сол күндерден бастап бір үлкен күйзеліспен өмір сүрдік. Басында Абдоллаға білдіртпедім. Басында емес, мен аяғына дейін білдіртпеуге тырыстым. Жүруші елің мақтан ғып, шығарды елдің атын деп, ел жаққа шықсаң мақтандық Абдолла келе жатыр деп, жүрушем барым сен деп, мен қайда екен сол жері сен кеткен, таптырмай қойдың таптырмай, сағыныш едің сен неткен. Жыл сайын ауылға барғанда ауыр тиеді маған Абдолланың жүрген жерлерін көру, бірге жүрген адамдарын, ағайын, туыс, достарын көру соншалықты ауыр тиеді. Олардың жылы сөздерін, ыстық ықыластарын,
үлкен мейірімдерін көрсем де кейде бір жаным торығып сондай құлазып қайтатын кезім көп. Ол кездерде мен Абдулланы Алматыда күтіп жүрген сияқты елестейді да. Алматыға келсем тағы жоқ. Осылайша мінекей 12 жылға жуық уақыт өтті. Алматы мен Жаңақорғанның арасын сенделіп, сол Абдулланы іздеумен өмірім өтіп келе жатыр. Көзі тірі болса, Әлихан Бөкейханов атындағы сыйлықтың иегері, танымал тележурналист Абдулла Алтыслюмин 2015 жылы 3 ақпанда 60 жасқа толар еді. Осыған орай, туған жері Жаңақорғанда Абдулла Алтыслюминді еске алу айтулы шаралар өтті. Жаңақорғанның ең үлкен көшесі Қорасан ата даңғылы бойында үлкен билбордқа суреттелінген біз үшін мақтаныш. Келешек ұрпаққа осындай ағамыз бар, елім деген ер болмаса, ерім деген ел қайдан болсын деген мақал бар. Сол сияқты еліне рахмет, ардақтап, атын беріп жатқанына. Жыл сайын Абдулланың еліне, ауылына, ағайын туыстарына барып жүрміз. Ондағы ойым осы балалар жат болып кетпесін, әкесінің жүрген жерін ұмытпасын, ауылын ұмытпасын, еске алып жүрсін деген ой Абдулла туралы. Талай нәрсеге қолымды жеткіздім, бірақ соның бәріне мен өзім жеттім деп айта алмаймын. Ауылдағы жанашыр ағайларымның, Алматыдағы курстас достарының көп көмегі тиді, сөз көмектерін аяған жоқ. 2015 жылдың 1 мамыры күні Жаңақорғанда Абдулла Алтыслюмин атындағы көшеге дарынды тележурналистің ескерткіш тақтасы қойылды. Абдулла Алтыслюмин білім алған мектепте еске алу кеші өтіп, мектеп оқушылары өз өнерлерін көрсетті. Мүшайраға қатысқандар арнайы сыйлықтарға ие болды. Аудан көлемінде Абдулла Алтыслюмин атында шағын футболдан турнир өтті. Жеңімпаздар арнайы сыйлықтармен марапатталды. Мен енді Абдулла менен тек курстас қана болған жоқпын. Сол бірге оқыған жылдары жақын жолдас та болдық. Абдулланың жаңағы жалпы тек радио және тележурналистикаға ғана үлес қосқан жоқ деп ойлаймын. Ол жаңағы өзі жұмыстан қолы бос уақытында мынау сатира жанрында біраз әңгімелер жазған. Иә, сол келешекте сол әңгімелерінің басын жинақтап бір кітабын шығаруда ойда бар. Абдулла Алтыслюминнің еңбегін насихаттау бұдан кейін де өз жалғасын таба бермек. Жаңақорған ауданының әкімі Руслан Рүстемұлы, Абдулланың жары Сәуле Әбдіқалыққызының «Сағынышқа толы, сағыныш екен сол бір шақ» кітабының тұсаукесер рәсіміне қатысып, Абдулла Алтыслюминнің ұрпағына амандық тіледі. Абдулла Алтыслюминнің туған ауылындағы әкімшілік ғимаратында орналасқан кітапханада дарынды қаламгердің өмір дерегінен сыр шертетін мәліметтер топтастырылған. Бұл да өз азаматтарына деген ауыл адамдарының шексіз құрметі. Бұрынғы Талап, қазіргі Манап ауылы өзінің күнделікті тыныс тіршілігінен жаз бастан келгендерге құшағын жая көсіліп жатыр. Сенің ізің жатыр сайрап жеріңде, сен аңсаған аға бауыр еліңде, сен іздеген жандарға мың сыр айтып, күн деп атпай тұрып алдау көгінде. Абдулла, балалар енді ғана өсіп, енді ғана аяғына тұратын кезде өмірден өтті ғой. Маған ауыр тиді. Бір күн жылап жүріп, бір күн күліп жүріп, бәрін аяғына қойдым. Құдайға шүкір. Қазір екі балам үйленген, немерелерім бар, жұмыстары жақсы, өзінің ұжымында абыройлы. Соларды ойласам, солардың жеткен жетістіктері бүкіл мойнымда тұрған бір ауыр жүкті жеңілдетіп жібергендей болады. Сол балаларым арқасында Құдайға шүкір деп айтам. Мо
болмас Құдайдың ісі кімді. Бейнең қайда кешегі кісі күнгі, сағынып әбділдамау сені қимай, сипап тұрмын тасқайын алған мүсініңді. Апта сайын басына барамыз. Келіндерім, қыздарым, өздерін гүлдерін апарып қояды. Балаларым сол бас аяғын тазалап, күтіп, баптап отырады. Олармен барғанда өздері Құран оқиды. Кейінгі кезде немерелерімді ертіп баратын болдым. Олар да өсіп қалды. Ақ сәулем, алғаш кездескен күні өзіңді сағым деп таныстырдың ау. Мен сені бұрынғыдан да сағынып кеттім. Көз алдымнан кетер емессің. Қазір қайда, не күйде жүр екенсің, Абдулла? Абдулла, сары күздің сары таңында дүниеге келіппін. Сары күздің қоңыржай кешінде өзіңмен таныстым. Жүрегімде жазылып сен және сары күз қалды. Өзіңнің ақ сәулең. Ақ сәулең, сені көрмегелде көп болды ау. Қандай болып кеттің екен? Әлде сен мені ұмытып кеттің бе? Жо-жоқ, мүмкін емес. Сағындырдың ау, Абдулла. Абдулла, сенің мәңгілік үйің болатын осы ескерткішті тұрғызу барысында мың өліп, мың тірілдім. Мың құлап, мың тұрдым. Мың жылап, мың күлдім. Бірақ өтінбеймін. Тәңірім өзіңмен ақ жүзді абыройлы етіп кездесуге жазсын деп тілеймін. Өзіңнің ақ сәулең.